Қостанайдың бет қаратпасы аясында қала көшелерін тазалап жүрген жұмысшылар ыстық шаймен бой жылытты. Қайырымдылық шарасын облыстық жастар рухы жастар ғана ұйымдастырды. Акция барысында 30-дан астам адамға ыстық шай таратылды. Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Дәл осындай ұранмен жастар рухы жастар қанаты кезекті акциясын ұйымдастыруда. Олар орталық алаңға жиналып, қала көшелерін тазалап жатқан жұмысшыларға міне осындай ыстық шай үлестіруде. Мен де игі шараға өз үлесімді қосайын деп шештім. Добрый день. Рады вам. Спасибо. Приятно то, что молодежь заботится о нас. Не дегенмен жастардың бұл акциясы орынды. Біз далада жұмыс жасайтын болғандықтан әрине тонамыз. Мен еріктілерге алғыс айтқым келеді. Жастардың бұл ісі мені қатты қуантты. Рахмет. Қазір облыста аяз күшейіп, кей аудандарда сабақ онлайн форматқа ауысқан. Дегенмен күннің суығына қарамастан коммуналдық қызметкерлер дамыл таппай еңбек етуде. Ал науқанның өтуі алғаш емес, алдағы уақытта жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар. Жаңа жыл басталғалы жастар рухы жастар қанаты өз жұмысын жаңа күшпен бастауда. Бүгін біз кел шай ішейік атты республикалық акцияны өткізіп жатырмыз. Осы акция аясында осындай қыған аязда суықта жұмыс істейтін қаланы біздің қаламызды тазалайтын қардан тазалайтын адамдарды біз оларға алғыс ретінде ыстық шай құйып оларға тәтті дәмділер беріп оларға деген алғысымызды осылай білдіргіміз келеді. Сонымен қатар еріктілер түрлі төтенше апаттан зардап шеккендерге де көмектесіп белсенділік танытып жүр. Қазір олардың қатарында 870 азамат бар. Шерхан Нұрханұлы, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.